Ташкентте Қазақстан мен Өзбекстан басшыларының келіссөзі басталды. Екі жақты кездесу ел астанасындағы Көксарай резиденциясында өтіп жатыр деп Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Өзбекстандағы Қазақстан елшілігінің ақпаратына сәйкес, екі елдің арасындағы экономикалық ынтымақтастық тұрақты қалыпта дамуда. Тараптар арасында орнықты сауда шарты құқықтық база бар. Ол экономикалық ынтымақтастықтың барлығын дерлік қамтитын 107 мемлекет аралық, үкімет аралық, ведомство аралық құжаттарды құрайды. Бұдан бұрын хабарланғандай, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев 14 сәуірде жұмыс сапарымен Өзбекстан Республикасына келді. Қазақстан мен Өзбекстан өкілдері екі жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылайды.